Өмір сізді сүйеді. Өміріңізді өзгертетін 7 рухани практика. Бұл әлемдік бестселлердің авторлары Луиза Хей және Роберт Холден. Екінші тарау өміріңізді аффирмациялау деп аталады. Құрметті тыңдарман, егер сізге осы бөлімнен тек екінші жаттығу жайында ақпарат керек болса, яғни практика бөлімі ғана керек болатын болса, онда видеоның астында мен описание бөлімінде әр тақырыпшаға басталу және аяқталу уақытын көрсетіп қоямын. Сол жерден сіз екінші жаттығу дегенді басып, тек қана соны тыңдай аласыз. Яғни тек қана практика бөлімін ғана тыңдай аласыз. Егер видео ұнайтын болса, яғни ақпарат ұнайтын болса, лайк басып, пікір жазып, басқалармен бөліссеңіз, мен сізге тек риза боламын. Алдын ала рахмет айтамын. Ал ендеше бастайық. Эпиграф. Бүгінгі біз кешегі ойларымыздан туындайды, ал қазіргі ойларымыз ертеңгі өмірімізді жасайды. Авторы Будда. Балаларым Бо мен Кристофер Луиза Хейді жақсы көреді. Оның да оларды дәл солай сүйетінін жақсы білем. Үшеуінің бірге болған сәтін бақылау өте қызық. Луиза оларға қатты елжіремейді, қытықтамайды, ойын ойнамайды. Ол 6 жасар Боға үлкен қыз немесе жақсы қыз деп емес, кәдімгі қыз ретінде қарайды. 3 жасар Кристоферде өзіміздің кішкентай балақай. Ал Луизаның өлшемінде тіпті ешқандай жас жоқ. Бары осы. Әрі осының бәрі сондай табиғи. Үшеуі маған Мэри Поппинстің жанындағы Джейн мен Майклды еске салады. Кристофер Луизаны алғаш көргенде бірден жүгіріп барып, менің тісімді көргің келе ме деп сұрады. Луиза оның ұсынысына бір сәт ойланып қалды да, «Иә, неге болмасын?» деп жауап қатты. Сосын Кристофер басын көтеріп, бүкіл тісін көрсетіп күлді. «Рахмет», деді Луиза. «Жарайды», деді Кристофер. Ол бұрын ешкімге мұндай ұсыныс жасамаған және содан бері қайталамады да. Кейінірек мен Луизадан тістің маңызы туралы сұрадым. Тіс дұрыс шешім қабылдауды білдіреді. Ол мұнымен ойында не бар екенін және дұрыс шешім қабылдауға шамасы жететінін айтты, деп түсіндірді Луиза. Біз Луизаның үйіне бірінші рет барғанда, Луиза Боға үйді таныстырып экскурсия жасады. Алдымен ол оған галактикалары мен жұлдыздары бар айналмалы ғаламға ұқсатып, өзі бояған тамақ ішетін үлкен дөңгелек үстелді көрсетті. «Мен де үйдегі үстелімізді осылай бояғым келеді, әке», деді Бо маған. Содан кейін Луиза әлі салып бітпеген су сиырды майлы суретін көрсетті. Картина румба билеп жатқан Освальд деп аталады. «Освальд бақытты бегемот», деді Луиза. Ол бақытты нәрселерді ғана ойлайды, өйткені ақыл ойының тұнған шығармашылық екенін біледі. Бақшада Луиза Боға жерден сәбіз бен қызылшаны қалай жұлып теру керектігін көрсетті. Олар сондай-ақ қырыққабат пен қант бұршағын жинады. Қазір үйде көкөніс өсіретін бақшамыз бар. Бо өзі жасаған бірінші білезікті Луизаға сыйлады. Шыны және керамика моншақтарды өзі таңдап, оны тек Луизаға арналған сыйлық екенін нықтап айтып қойды. Луиза анда-санда маған мынадай электронды хат жолдап тұрады. Боға бүгін ол сыйлаған білезікті тағып жүргенімді айт. Луиза маған жазған ең сүйікті хаттарының бірін отбасымызбен оның үйінен қайтқан соң алдым. Ол былай жазыпты. Кристоферге айт, менің жатын бөлмемнің терезесінде оның кішкентай қолының ізі әлі де тұр. Оны бір күні жуамын, бірақ қазір емес. Лондондағы үйге оралғанда таңғы рәсімдеріміздің бірі Луизаның «Мен мұны істей аламын» күнтізбесіндегі күнделікті аффирмацияны айту. Бо таңертең және ұйықтар алдында әңгіме оқығанды жақсы көреді. Оның кітапханасында Луиза Хей балаларға арнап жазған 2 кітап бар. Соның бірі, менің ойымша, бұл мен. Ол балаларға аффирмацияның құдіретін ұқтырады. Екіншісі, Лулудың шытырман оқиғалары.
балаларға өзін сенімді сезініп шығармашылыққа ерік беруге үндейтін әңгімелер жинағы. Лулу менің кішкентай кезімде осындай болғанымда ғой деп армандайтын қыз, дейді Луиза. Ол өзінің сүйікті екенін және өмір оны жақсы көретінін біледі. Лулу мен Босс ұқсас жаста. Екеуінің де шашы ақшыл. Екеуінің де інісі бар. Кейде олардың бойын қорқыныш билейді. Кейде көңіліне қаяу түседі. Бірақ өмір оларды тек қана жүрегін тыңдап, батыл әрекет етуге үйретеді. Лулу әндерінің бірінде мынадай сөздер бар. Сен өзің қалағандай бола аласың, қалағаныңды жасай аласың. Кім болғың келсе, сол адам боласың. Өмір сені тек қолдайды. Бо екеуміз бір күні Луиза жайында сөйлестік. Бо бірінен соң бірін сұрақ жаудырады. Сосын мен одан, Луиза Хейді неге сонша жақсы көресің, деп сұрадым. Бо біраз ойланып қалды да күлімсіреп былай деді. Маған оның ойлары ұнайды. Сіздің нұрлы ақылыңыз. Орта мектепті тастап кеттім, деді Луиза. Маған сен онша ақылды емессің, деді. Сосын мен де өзіме солай айтуды әдет қылдым. Мектептегі өміріңізді қалай сипаттар едіңіз, деп сұрадым мен одан. Өте жаман, алаңғасар, ұяң қыз едім. Өзімді қауіпсіз сезінбедім және достарым да болмады. Неге? Атанам ылғи жоқшылықтан тарығып жүретін, қолдан тігілген киім кидім. Өгей әкем қиып берген шаш үлгісін айтпай-ақ қояйын, сұмдық енді. Ішіме құрт түспес үшін шикі сарымсақ жегізетін. Бұл балалардың менен барынша аулақ жүруіне ықпал етті. Ұстаздарыңызбен қарым-қатынасыңыз қандай еді? Мұғалімдер менен мүлде бөлек толқында еді, дейді Луиза. Мектептің мақсаты қандай? Менің білім алуым есте қаларлық тәжірибе болды. Мектеп десе, жасы келген қабағы қатулы мұғалімдер, қорқынышты көрінетін математика пәні, тәніңді ұрып жазалау, қысқа ойын уақыты және түскі ас кезінде беретін блан-манже еске түседі. Блан-манже дегеніміз не? Блан-манже салқын желатинді тәтті тағам, бадам немесе сиыр сүтінен, қант пен желатиннен жасалған желе. Бұл тіпті нағыз тамақ па? Мектеп берген есепте мені әлеуеті зор, әдепті бала деп жазған. Бұл не қылған әлеует? Оны ешқашан білген емеспін. Бір күні бірегей емессің деп ұрысқаны есімде. Холден, басқаларға ұқсамайтын бірегей бол, деп айқайлады мұғалім. Бұл сөздер шынымен жаныма қатты батты. Мен мектепті бітіріп кететін күнді асыға күттім, деді Луиза нық. Сізге қайран қалып отырмын, дедім мен оған. Әр қашан жаңа дүниені үйренуге ынтық, өмір бойы білім алып келе жатқан жан ретінде сізді өзіме үлгі тұтушы едім. Бәлен шайқас болған жылдар, өнеркәсіптік революция және саясат тарихы туралы білудің маған не үшін қажет екенін түсінбедім мен, дейді ол маған. Сонда емтихандарды қалай тапсырдыңыз? Көбін тапсыра алмадым, құладым, дейді Луиза. Жансыз оқу жоспары. Мен алған білімімді осылай сипаттаймын. Оқу бағдарламасы интеллектінің тар анықтамасына негізделген еді. Бұл зияткерлік жаттығу болды. Біз ми интеллектісіне ғана көңіл бөлдік. Логика мен сауатты оқыдық. Фактілер мен сандарды жаттап айтып бердік. Жүрек интеллектісі мен ішкі дауысқа құлақ түрге онша мән берілмеді. Луиза сияқты мен де академиялық білімге жақын адам емес едім. Білімім менің бүкіл осал тұстарымды көрсетті. Ал мықты қырларым елеусіз қалды. Баланың жарқыраған интеллектісі мен кәдімгі ересек адамның болмашы ақыл-ойы арасында қандай сұмдық кереғарлық бар десеңізші, деген екен Зигмунд Фрейд. Әрбіріміз нұрлы ақылмен дүниеге жаратылғанбыз. Біздің рухани ДНК-мызда білім алуға, өсіп дамуға деген құштарлық бар. Психологиялық зерттеулер көрсеткендей, 3 жастан бастап кішкентай балалар күніне 390 сұрақ қояды. Кез келген ата-ана бұл тұжырымды тексере алады. Балаларға білім алуға деген ынтызарлық берілген, ол бірте-бірте әрі қарай күшейеді немесе жойылады.
Қыздар мен ұлдарға оқуға ықыласын арттыруға көмектесетін мейірімді перизат қажет. Ертегідегі пері сүйікті ата-ана, тамаша мұғалім немесе біртүрлі тәте болуы мүмкін. Немесе музыкалық аспап, пони, басқа да шын жүрегімен берілген құштар ісі бала үшін сол перінің рөлін ойнай алады. Бала кезімде сурет салуды және бояғанды жақсы көретінмін. Үстелімді үнемі ұқыпты таза ұстадым, деп еске алады Луиза. Сондай-ақ ұзақ сағаттарды кітап оқуға жұмсадым. Маған ертегілер ерекше ұнайтын. Әлемдегі ең қауіпсіз және тыныш жер ол менің қиялым еді, деп жауап берді Луиза. Психология мен философияны оқу үшін жоғары оқу орнына түскенде білімге деген құштарлығым қайта оянды. Мектепте үштікке әрең оқыған баладан сынақты тек 5-ке тапсыратын үздік студентке айналдым. Бұл қалай болды? Айырмашылығы сол. Мұнда мен оқығым келетін пәндерді өзім таңдай аламын. Ақырында бір нәрсені түсіндім. Мен білімді тек мансап немесе болашақ табыс үшін алмайды екенмін. Мен жай ғана жаныма жақын істің соңынан ердім. Сөйтіп, іздегенімді таптым. Мүмкіндікте мекендеу. Луизаның үйінде кешкі ас ішіп отырмыз. Галактикалар мен жұлдыздарға толы ғаламшары бар үлкен дөңгелек үстелдің басындамыз. Біз әлемнің сыртқы көрінісіне қарап, оның біз ойлағандай материалды емес, шын мәнінде ақыл-ойдың күйі екенін талқыладық. Қолымда қаламсап бар, екеуміз жаны бар оқу жоспарын жасап жатырмыз. Бала кезде бізге оқытқанда ғой, деп тілеген сабақтардың тізімін жаздық. Әзірге ол тізімде өзіңді қабылдау, сүйіспеншілік, медитация, тамақтану, шынайы бақыт, кешірім және қиял сабақтары бар. Мысалы, сізге осы ғаламдағы әр балаға бір ғана сабақ өту мүмкіндігі берілсе, не туралы дәріс оқитын едіңіз, деп сұрады мен одан. Қандай тамаша, деді Луиза. Ол бір сәт ойланып қалды. Луизаның дайын екенін сезгенде мен одан пәннің атауын сұрадым. Мен ақылыңмен дос болу тақырыбында сабақ өтер едім, деді ол риясыз жымиып. Дәрісті неден бастар едіңіз? Әрине айна мен жұмыстан, деп жауап берді ол өзінің бұлжымас әдетімен. Әрі бұл сабаққа бүкіл мұғалімдер мен ата-аналар да қатысса деймін. Сабағыңызда не үйретер едіңіз? Біз айнаға қарап, өмір сізді сүйеді аффирмациясын растаудан бастайтын едік. Өмір сізді сүйеді, деп қайталады мен аффирмацияны сіңіруге тырысып. Сосын айнаға қарап былай дейміз. Мен сені жақсы көрем, мен сені шынымен жақсы көремін, дейді ол. Мен сені жақсы көрем, мен сені шынымен жақсы көрем, деп қайталады іле-шала. Біз сондай-ақ менің ақыл ойым шығармашыл, мен бүгін тек сүйіспеншілік пен бақытты ойларды таңдаймын, деп жалғастырамыз. Ғажап, деймін мен. Біз өзімізді жақсы көргенде, өзінен өзі табиғи түрде әдемі ойлар ойлаймыз, деп сөзін жалғады ол. Ақылымыздағы ойлардың көбі біздің шынайы ойларымыз емес. Олар ең алдымен біз өмір жолында қаттап жинаған сыни пайымдар, сын ескертпелер, күмән және басқа да түсініктер. Бұл ойлар біздің шартсыз меніміздің бастапқы санасынан емес, мен махаббатқа лайық емеспін деген негізгі қорқынышқа сенетін жалған көріністен туындайды. Бұл негізгі қорқыныш табиғи емес, өмірден үйренгеніміз. Біздің бүкіл неврозымыз содан туындайды. Сәбилер өздерін жазғырмайды, дейді Луиза. Онысы рас. Жаңа туған нәрестенің бетіндегі әжімдеріне жыны ұстағанын елестетіп көріңізші. Нәрестелер өзі жайлы неге мінсіз емеспін деп ойламайды. Олар өзін немесе басқаларды соншалықты жақсы емес, сүйкімді емес, жеткілікті ақылды емес, немесе онша табысты емес деп санамайды. Сәбилер ешкімге өкпелемейді. Керісінше, олардың көз жасы қаншалықты тез құрғайтыны және жағдайды қаншалықты оңай ұмытатыны таңғаларлық. Нәрестелер пессимист емес. Олар кешегіден күдер үзбейді. Әлі де өздерінің бастапқы ақыл ойынан ажырамай мүмкіндіктердің ортасында өмір сүреді. Сіздің бастапқы ақыл ойыңыз мен махаббатқа лайықпын деген негізгі шындықты көрсетеді. Бұл сүйіспеншілік санасы
менің адам сүйсінер қылығым жоқ деген негізгі қорқынышты көрсететін психологиядан да ада нұрлы ақыл. Майкл Нил Луиза екеуміз жақсы көретін, аса құрметтейтін автор. Майкл адамдарға қалай ойлау керек екенін үйретеді. Кез келген сәтте сіз өз ойыңызбен алысып жүресіз, не махаббатқа шомылып жүресіз, дейді ол. Басқаша айтқанда, өзіңіз жайлы қалыптастырып алған ойлардың жетегіне ересіз, немесе өзіңіздің шартсыз меніңізді кіршіксіз ұғынасыз. Мүмкіндіктер топтамасы шартсыз мен санасын Луиза осылай сипаттайды. Бұл сөзді алғаш рет ертедегі ұстаздарымның бірі Эрик Пейстен естідім, дейді Луиза. Эрикпен Нью-Йорктегі діни ғылымдар шіркеуінде 40-тың бел ортасында таныстым. Ажырасқаныма көп болмаған, өзімді махаббатқа лайықсыз сезінетінмін. Өмір мені сүймейтініне сенімді едім. Эрик маған ойыңды өзгертсең, өміріңді өзгерте аласың деп үйретті. Сынау, кінәлау, қорқыныш, күмән секілді шектеулерден арылған сайын, өзіңнің бастапқы санаңдағы нұрлы ақылыңда бар мүмкіндіктер топтамасына жол ашасың. Сонымен өзіңіздің бастапқы санаңызды қалай сезінесіз? Мен махаббатқа лайық болу атты бағдарламамда талқылайтын бір әдемі сұрақ бар. Егер оны қолданып көргіңіз келсе, алдымен өзіңізге тыныш кеңістік жасап алыңыз. Денеңізді босаңсытып, қолыңызды жүрегіңізге қойып, ойыңызды тыныштандырыңыз. Содан кейін өзіңізге мына сұрақты қойыңыз. Өзімді сынап, кінәламаған кезде мен қандаймын? Бұл сұрақты минутына бір реттен 15 минут бойы өзіңізге қайталап қоя беріңіз. Практика арқылы өзіңіздің бастапқы санаңыздың сүйіспеншілігіне бөленесіз. Жақында өткен семинарда мен бұл сұрақты алдыңғы қатарда отырған Аманда есімді студентке қойдым. Оның бірінші жауабы: өзіме мін тақпаған кезде мен қандаймын? Шынымды айтсам, өзімді еш жазғырмаған кезім болған емес. Мен махаббатқа лайықпын деген негізгі шындықты ұмытқанда осылай болуы мүмкін. Ақыр соңында Аманда өз жолын тапты. Сұрақты соңғы рет қайталағанда өзі айтқандай, төбесі көкке сәл-ақ жетпей қалды. Топқа берген жауабында Аманда өзімен өзім болу осыншама керемет екенін білмедім, деді. Мен бұл сауалды бір қарапайым жаттығымен толықтыруды ұсынамын. Ол мынадай. Мына сөйлемді 5 түрлі сөздермен аяқтайсыз. Өзімді азырақ кінәлағанда өмірімде болуы ықтимал бір жақсы нәрсе. Қайталаймын. Өзімді азырақ кінәлағанда өмірімде болуы мүмкін бір жақсы нәрсе. Өзіңізді тек жақсы жауап беруім керек деп қинамаңыз. Барын жазыңыз. Бастапқы санаңыздың сізбен тілдесуіне мүмкіндік беріңіз. Мүмкіндіктер ортасында аялдаңыз. Кім екеніңіз туралы негізгі шындық сізді шабыттандырып, жол нұсқасын. Психологиядан жапа шегу. Мен қатысқан ең керемет дәрістің бірі Бирмингем Сити университетінде бірінші курста болды. Дәріс оқуға арнайы шақырылған доктор Андерсон когнитивті терапия туралы баяндама жасады. Дәріс тақырыбы бәрінің қызығушылығын туғызды. Дәрігерге: шыныңызды айтыңызшы, дөңгелектің, яғни көліктің дөңгелегінің жарылуы бас ауруына себеп болуы мүмкін екеніне сенесіз бе? деген сұрақ қойылды. Түріне қарасаң, доктор Андерсон Дик Ван Дайк деген актерға ұқсайды. Ол бақытты адам болып көрінді, біз оны бірден ұнаттық. Доктор Андерсон когнитивті психологияның тарихына қысқаша тоқталды. Ол осы саладағы ізашар саналатын Айрон Бек пен Альберт Эйлисті атап өтті. Және когнитивті мінез-құлық терапиясының таяудан бері қарқынды таныла бастағанын жеткізді. Дегенмен лектор когнитивті психологияның жаңа ғылым емес екенін қадалып алды. Сіздерді когнитивті психологияның негізін салған алғашқы аталарының бірімен таныстыруға рұқсат етіңіздер, деді ол бізге шағын кітапты көрсетіп. Ол қолындағы кітапта мыңдаған жыл бұрынғы хикмет барын айтты. Мүмкіндік болса, мен сіздерге осы құдіретті томның бірінші жолын оқып бергім келеді, деді ол кіріспе жазылған бетті сипалап. Доктор Андерсон бізге мынаны оқып берді. Бүгінгі біз кешегі ойларымыздан пайда болды. Ал біздің бүгінгі ойларымыз ертеңгі өмірімізді жасайды. Біздің өміріміз санамыздың қолынан шыққан
жаратылыс. Кітаптан басын көтерген доктор Андерсон концерт біткенде ду қол шапалақ күткен симфониялық дирижер сияқты қолын екі жаққа жайып бізге қарай ұмтылды. Оның бойынан қуаныш төгіліп тұрды. Ол бар болмысымен, міне мен саған жаратылыстың құпиясын ашып бердім деп тұрғандай еді. Студенттердің ешқайсысы қол соқпады, бірақ ынты-шынтымызбен, бүкіл назарымызбен доктор Андерсонды ауғаны анық. Ол оқыған кітап Будданың Дхаммапада атты өлеңдер жинағы болатын. Осында кім, деді доктор Андерсон, дөңгелектің жарылуы бастың ауруына себеп болатынына шынымен сенеді. Қолын көтерсінші. Бәріміз қол көтердік. Жауап дұрыс емес, деді ол сенімді үнмен. Жоқ, себеп болуы мүмкін, деп жамырап наразылық білдірдік біз. Ол қалай сонда, деп сұрады ұстаз. Жарылған дөңгелек баста ауыртатын жалғыз жағдай, ол көліктен ұшып кетіп, ағашқа соғылып, қайта оралып, басыңызға тисе ғана шынымен солай болады деп дәлелдеп берді ол. Біз оның уәжін мойындадық. Адамның жынына тиеді екен, деді бір студент ол сипаттаған процесті ұнатпай. Доктор Андерсон, егер дәріс сіздің жыныңызға тиетініне шынымен, шын пейілмен сенсеңіз, қолыңызды көтеріңіз, деді. Сіз әлемді қалай көресіз? Бұл доктор Андерсон қойған нақты сұрақ еді. Егер сіз бастан өткен кез келген жағдайға ұлғайтқыш әйнекпен қарасаңыз, ол тәжірибенің бір жағдайдан және сіздің сол жағдай туралы ойларыңыздан тұратынын көресіз. Өмір оқиғалардан және сіздің осы оқиғалар жайлы ойларыңыздан тұрады. Маған қатерлі ісік диагнозы қойылғанда, дейді Луиза, ең бірінші емдеуім керек нәрсе қатерлі ісік туралы өз ойларым болды. Обырды батылдықпен, даналықпен және сүйіспеншілікпен емдеу үшін әуелі өз ойларымды емдеуім керек екен. Сіздің ойларыңыз ғана маңызды. Өмірді қалай өткізетініңіз сізге ғана байланысты. Өйткені ойлайтын ойдың бәрі сіздікі. Сондықтан кез келген екі адам ұқсас жағдайды әртүрлі жолмен шешеді. Бір жақсы мысал келтірейін. Жуырда Луизамен көрісуге Сан-Диегоға бардым. Содан кейін British Airways ұшағымен Лондонға оралдым. Рейс кезінде 90 минут бойы тоқтаусыз қатты турбуленттілікке тап болдық. Сол ұшақтағы бәріміз турбулентті бастан кешірдік, бірақ оны қабылдауымыз әртүрлі болды. Бір әйел қайта-қайта айғайлап, өлгім келмейді деп жаны ұшырды. Оған седатив дәрі-дәрмек беруге тура келді. Бірнеше орын ары отырған екі кішкентай ұл бала әр соққы мен құлау кезінде күлкіге қарық болды. Олар уақытты тамаша өткізді. Сосын көзін жұмып, терең тыныс алып, өмір бізді жақсы көреді, бәрі жақсы, деп өз-өзіне қуат беріп отырған ағылшынды көрдім. Ойлар шындық емес. Таңертең қызым, Боны мектепке апарамын. Бұл кептеліске қарай ұзарып, қысқарып отыратын 30 минуттық сапар. Жол бойы әңгіме айтып барамыз. Бұл мектебін жақсы көреді. Оқудан қол үзу оған қиынға соғады. Білем, бұл жай ғана менің ойларым, әке, деді ол бірде. Бұл ойларға мейірімді бол. Және оларға сенде бәрі жақсы екен ұқтыр, деді мен оған. Бо біраз уақыт үнсіз қалды. Содан кейін күн сайын сұрайтын 390 сұрағының бірін қойды. Ойы неден тұрады? Қандай тамаша сұрақ. Біз ойлардың жай ғана идеялар екенін, шындықтың өзі емес, оның бір нұсқасы екенін түсінген сәтте өмірді қабылдауымыз, тіршілік салтымыз өзгереді. Сіз не ойлау керегін таңдай аласыз. Бір күні Луиза екеуміз серуенге шықтық. Біз оның үйінің жанындағы табиғи соқпаққа түстік. Үлкен кәрі эвкалипт ағаштары бізді жарқыраған күннен көлеңкелеп қорғап тұрды. Екеуміз өз ойыңды таңдау мүмкіндігі жайында әңгіме дүкен құрдық. Бұл қағида нақты нені білдіреді, деп сұрадым Луизадан. Бұл ойлардың сен бергеннен басқа құдіреті жоқ. Бары сол, деді ол. Ойлар дегеніміз жай ғана идеялар. Оларды санадағы мүмкіндіктермен сәйкестендірсек қана үлкейіп алапат күшке айналады. Санаңыздағы жалғыз ойшыл өзіңіз. Ойларыңыз рас па өтірік пе, оны өзіңіз таңдай аласыз. Луиза Хейдің мен жақсы көретін қағидасының бірі, біз өзбей күресетін жалғыз нәрсе, ой және оны өзгертуге болады. Мысалы, кейде қатты күйзелеміз.
ол көбіне бір нәрсе туралы ойларымызға деген реакциядан пайда болады. Ауырсынуды жасайтын ақыл. Бұл біздің психологиядан тура мағынада азап шегетінімізді білдіреді. Азаптан құтылудың жолы сана сезіміңізбен достасып, сол ойларды жасайтын басқа біреу емес, өзіңіз екенін еске түсіру. Бақыт деген ылғи бір мысқал ой әріде тұрады. 3 жасар ұлыңыз түріңіздің қалай өзгеретінін көру үшін көліктің кілтін тағы да дәретханаға тастағанда, сіз қатты ашулануыңыз мүмкін, немесе одан гөрі әлдеқайда ізгі ойды таңдауға болады. 6 жасар қызыңыз анасының той көйлегін киінші деп қиылғанда, ақылды бола қалып, жоқ деп айтасыз, немесе керемет фотосурет түсіру мүмкіндігін таңдай аласыз. Әйеліңіз сіздің сүйікті 1989 жылғы бордо шарабын спагетти соусына қосқанда, бұл үлкен ренішке апарып соғуы мүмкін, немесе оның орнына татулықты таңдауға болады. Кітаптың бір тарауын жазып жатып, тура ортасында компьютеріңіз істен шыққанда, атеист болып, Құдайдан кек алуға бел буамын десеңіз, мархабат, болмаса қосымша көмек пен нұсқаулық сұрай аласыз. Бір істің қиюы келмей жатқанда, бүкіл әлем маған қарсы деп ойлауға құқыңыз бар, немесе оның орнына өмірдің жасырын сыйын іздегенді жөн көресіз. Сізде әрқашан таңдау бар. Зерттеудің күші. Ұлттық газетке арнап мақала жазып жатқанмын. Қаламым онша жақсы жүрмеді. Редактор бүгін ертең емес, кешке дейін 1000 сөз жазып өткізсеңіз, қатып кетеді, деп уақытын белгілеп берген. 2 сағаттан астам уақыттан бері компьютер алдында қара экранға тесірейіп қарап отырғаны болмаса, түк бітіргенім жоқ. Негізі 1000 сөзден де көп жазылған, бірақ оның ешқайсысы өзіме ұнамады. Ішкі дауыс не жазсам да жақтырмады. Жазғанымды ұнатпайтын бұл дауыс маған таныс еді. Оның үні әрқашан қатқыл, суық және өңменіңнен өтеді. Бұл менің ішімдегі сыншым болатын. Сол күні таңертең жазуымды ішкі сыншым бастан аяқ басқарып отырды. Мақалада не айтқым келетінін жақсы білетінмін, бірақ бірінші жолдан әрі қарай жылжи алмадым. Жазғанымды ішкі сыншым онша емес, қызық емес, немесе ерекше қолтаңба сезілмейді деп бағалап отырды. Өзімді қайта-қайта қамшылаумен болдым. Терең тыныс ал, бір жұтым кофе, шабыттандырушы аффирмация, бәрібір түк шықпады. Таңғы уақыттың жарымы құр бекерге өткенін көріп, шашымды жұлып алғым келді. Әрине олай істемедім. Өйткені бұрын да жұлуға әрекет жасап көргем, алайда бұдан түк шықпады. Шын мәнісінде маған пайдасы жоқ. Жазушылық мансабымен қош айтысқалы бекінген сәтімде көзім жарқ ете қалды. Ішімде тағы бір дауыс маған үн қатты. Ол дауыс жұмсақ, жылы және әуезді естілді. Онда мейірім бар еді. Бұл дауыс сенің ішкі сыншың өзі бір мақала болса да жазып, жариялап көрмеген ғой, деді маған. Не, дедім мен ақырып. Негізі расымен де солай емес пе? Шамасы солай болса керек. Менің ішімдегі сыншым сол күні таңертең дұрыстап мақала жазуыма мүмкіндік бермеген ішкі дауысымның шынымен де ешбір туындысы жарық көрмеген. Жылдар бойы ішкі сыншымның үніне адалдықпен құлақ тұрып, бірде-бір рет оның куәлігін тексеруді ойламаппын. Оны тек шындықты айтады және өз ісін жақсы біледі деп сендім. Бірақ менің ішкі сыншым ешқашан кітап жазып көрген емес. Оның тіпті жеке блогы да болмаған. Демек, қалай жазу керегін үйрете алмағаны таң қалатын нәрсе емес. Апырая, денемде үлкен жеңілдік толқыны жүріп өтті. Осы таңғажайып шындықты маған жеткізген басқа дауысқа жақын болу керегін ұқтым. Енді не істеймін деп сұрадым мейірімді дауыстан. Ішкі сыншыңа айт, емін еркін демалсын, деді дауыс. Айтқанын істедім. Сосын сөз деген өзі ағыл-тегіл ақтарылды. Ұғыну кез келген нәрсені өзгертудің алғашқы қадамы, деді Луиза. Ұғыну, түсіну, яғни қабылдау, Сіз өзіңізге не істеп жатқаныңызды білмейінше өзгеріс жасай алмайсыз. Сол күні таңертең компьютер алдында отырғанда өзім жайлы жаңа нәрсе білдім. Өзіме не істеп жатқанымды көруге мүмкіндік алдым.
эмоционалды интеллект теориясында сиқырлы ширек секунд деп аталатын кенет күтпеген жерден ойыңда бір ақиқаттың жарқ ете қалуы менің ескіден келе жатқан өзімді сынау шаблонымды тоқтатуға жеткілікті болды. Ішкі сыншым әлі күнге дейін жазуым жайлы жиі пікір айтады, бірақ мен не істеу керегін білемін. Менің жұмысымның жүрегі ол зерттеу, адамдарға өзін-өзі танып, сөйтіп түбі бақытты болу үшін өзін-өзі зерттеуді қалай қолдануға болатынын үйретемін. Мен көп адамға қосымша терапия қажет емес екеніне сенімдімін. Оларға көбіне айқындық керек. Басқаша айтқанда, сіздің кім екеніңіздің мәні шартсыз менге түзелу немесе сауығу қажет емес. Өйткені шын мәнінде сіздің сағыңыз сынып, тауыңыз шағылған жоқ. Жаныңыздың сыздап ауруы психологиядан болады. Тіпті өзін-өзі жек көрудің өзі жай ғана ой және оны өзгертуге болады, дейді Луиза. Өзіңізді тану сізге таңдау мүмкіндігін береді. Сізге ойлауды кім үйретті? Тренингтерімде осы сұрақты үнемі қоямын. Тіпті көп адам бұл туралы мүлде ойланып көрмеген. Біз өз ойымызға ешқашан күмәнмен қарамаймыз. Балалар еліктеу арқылы үйренеді, дейді Луиза. Ол рас. Қалай ойлау керегін сіз біреуден үйрендіңіз, біреуден үлгі алдыңыз. Кімнен? Білесіз бе? Көбіміз 5 жаста өзіміз және әлем жайлы шешім қабылдап үлгереміз, дейді Луиза. Ол өзінің You Can Heal Your Life деген кітабында былай деп жазады. Егер бала кезімізде бізге бұл дүние қорқынышты жер деп үйретсе, естігеніміздің бәрін сол сенімге сәйкес шындық деп қабылдаймыз. Бейтаныс адамдарға сенбе, түнде далаға шықпа, немесе адамдар алдауды ғана біледі деген сөздер де сол сияқты. Екінші жағынан, егер бізге о бастан әлем қауіпсіз тыныш жер деп үйретсе, онда біздің нанымымыз да басқа болар еді. Біз барлық жерде махаббат салтанат құрғанын, адамдар өте мейірімді және бізде әрқашан жанымызға керектің бәрі бар екенін оңай қабылдай аламыз. Өз ойларыңызға күмәнмен қарауға мүмкіндік беретін өзін-өзі танусыз ойлау жүйеңізді жаңарта алмайсыз. Ең жаманы сол, сіз ата-анаңыздан немесе басқа біреуден қарызға алынған, қолданылған оймен шапқылап жүрсіз, және әлі сол ескі операциялық жүйені Mind 5.0 пайдаланасыз. Бұл сіздің 5 жасар кезіңіздегі сана. Менің ақыл ойым деп отырғаныңыз шын мәнінде сіздікі емес, және ол ескірген. Сіз мұны көрмейінше өміріңіз сол баяғы таныс шаблондарға толы болады, және қанша тырыссаңыз да ештеңе өзгермейді. Тағы бір тамаша сұрақ, менің ойларымды кім ойлайды? Мұнда 2 деңгейді ескеру қажет. Бірінші деңгей, сіз бақылаған ойлар шынымен де сіздікі ме, әлде басқа біреудікі ме? Сол жайында ойлану. Мысалы, өзіңізді жазғыру отбасынан жұққан нәрсе емес пе? Өзіңізге сын көзбен қарау анаңыздың өзін-өзі сынағанын көрсете ме, әлде сізді сынағанын ба? Өзіңізді айыптау әкеңіздің өзін-өзі айыптағанынан немесе сізді айыптағанынан қалған әдет емес пе екен? Сіздің философияңыз отбасылық этиканың айнасы ма? Кімнен үлгі алатыныңызды білген дұрыс. Сондай-ақ ойларыңызды таңдай алатыныңызды білу де жақсы. Екінші деңгей, менікі деп ойлап жүрген ойларды кім ойлайды? Бұл сауал сізді ақиқатқа одан сайын жақындата түседі. Бұл жерде сіз ойларыңызға үңіліп, олар шартсыз меніңіздің бастапқы санасын бейнелейтін мен махаббатқа лайықпын деген негізгі шындықтың көрінісі ме, әлде менің адам сүйсінер қылығым жоқ деген негізгі қорқыныштан хабар беріп тұр ма? Соны анықтайсыз. Басқаша айтқанда, бұл жаннан шыққан ой ма, әлде эгоның ойы ма? Мұны қай мен ойлап отыр? Бірнеше мысалға тоқталайық. Білмеймін. Өзіңізге білмеймін деп айтқан кезде, сіз шынымен білмейтініңізді айтқыңыз келіп тұр ма? Әлде білемін деп айта алмаймын дегіңіз келді ме? Мұнда үлкен айырмашылық бар. Сіз білмеймін деген сайын ішкі даналығыңызға апаратын есікті жауып тастайсыз, дейді Луиза. Бірақ өзіңізге білгім келеді деген кезде жоғары болмысыңыздың даналығы мен жәрдеміне жол ашасыз. Дайын емеспін дегенде мұны айтып тұрған сіздің жаныңыз ба, әлде эгоңыз ба? Көбімізге мұндай ой үйлену, бала сүю, бизнес ашу, кітап жазу немесе көпшілік алдында сөз сөйлеу секілді жаңа нәрсені бастамас бұрын келеді. Дайын емес екеніңіз рас па? Онда қосымша көмек алыңыз.
Ал егер дайын екеніңізге көзіңіз жетсе, эгоңызға тыныштал деңіз. Оның орнына жаныңыз сізге жол көрсетсін. Тым кәрімін. Біз өмірімізді мен әлі дайын емеспін деген оймен өткіземіз. Содан бір күні ол өзгереді. Дайын емеспін дегенді қойып, оның орнына мен бұған тым кәрімін деп ойлай бастаймыз. Оны сізге кім айтты? Айтпақшы, Құдай берген жаныңыздың жасы қанша да? Сіз шынымен қартайып қалдыңыз ба, әлде өзіңізді лайық емеспін деп санайсыз ба? Қорқасыз ба, әлде басқа нәрсе ме? Сіз ойларыңызды бақылап, сырттай айыптауды тоқтатқанда нақты шындықты көре бастайсыз. Және соңғысы қолынан келмейді. Ой дегеніміз жай ғана идея, дейді Луиза. Және сіз жан ақылымен немесе эгоңыздың ақылымен ойлайсыз. Луизаның сол кітабындағы менің сүйікті тарауларымның бірі осы рас па деп аталады. Егер сіз бұл бөлімді оқымаған болсаңыз, оқыңыз. Оқысаңыз қайталап оқыңыз. Зерттелмеген әрбір қорқыныш сіз оған қарамайынша 100%-ға шындық болып келеді. Сонымен практикаға келеміз. Екінші жаттығу ол 10 нүкте деп аталады. Луиза екеуміз Сан-Диегодан солтүстікке қарай бірнеше миль жерде орналасқан мейрамханалардың бірінде түскі ас ішіп отырмыз. Біз отырған жерден әлемдегі ең әдемі муниципалды алаңдардың бірі саналатын Тори Пайнс гольфі алаңы анық көрінеді. Мұнда 2008 жылы ақш ашық чемпионаты өткен. Луиза менің гольф ойынын қаншалықты жақсы көретінімді және осында келгеніме сондай дән риза екенімді біледі. Мен оған Рейд Трейсиге жыл сайынғы чемпионатты биыл осында өткізуді ұсынсам деймін дедім. Бәрі де мүмкін, дейді Луиза күлімсіреп. Таңертеңнен бері ақыл-ойдың біздің әлемді қабылдауымызға қалай әсер ететінін талқыладық. Мен Луизаға гольф ақылды қажет ететін ойын дедім. Әрине, деп жауап берді ол. Мен оған жақында Корнуоллдағы Англия, өзім мүшесі саналатын Сент-Эннедок турнирінде ойнаған гольф ойыны туралы айтып бердім. Тори Пайнс сияқты мұнда да алаң жағалауда орналасқан және жел соққанды допты басқару және ақыл ойынды бақылау өте қиынға соғады. Бұл раундта мен 120 доп атқан адаммен ойнадым. Бұл ол үшін әдеттегіден 30-ға артық еді. Әу бастан ойыны оңбады. Әрі қарай одан сайын нашарлады. Мен оны ішіндегі сыншысы билеп төстеп отырған түсіндім. Ақырында ол өз-өзімен іштей сөйлесуді қойып, дауыстап айғайлауға көшті. Атқан сайын не деген ақымақпын, немесе соған ұқсас бірдеңені айтады. Ой, бұл аффирмация ғой, деді Луиза. Оның санасы ешкімді уысынан шығармайтын алып құм тұзағы іспетті еді. Егер санаңызды қалай өзгерту керегін білмесеңіз, баштан өткен тәжірибені өзгерте алмайсыз, дейді Луиза маған шынайы гольф шебері сияқты. Сол күні түстен кейін Луиза екеуміз сананы өзгерту мүмкіндігі туралы әңгімемізді жалғастырдық. Мен ешкімнің өмірін өзгертпеймін, деді ол. Өміріңді өзің ғана өзгерте аласың. Сонда сіздің көмегіңіз қандай, деп сұрадым мен. Мен адамдарға ақыл ойдың өте креативті екенін, ойлау тәсілін өзгерткен сәтте өмір де бірге өзгеретінін үйретемін. Сонда сіз адамдарға қалай ойлау керегін үйретесіз ғой, иә? Біреу сізге сыртқы тәжірибе мен ішкі ойларыңыз арасындағы байланысты көрсетпейінше, өмірден зәбір көрген жанның кейпінде жүре бересіз, деп жауап қатты ол. Олар әлем өздеріне қарсы деп ойлайды ғой, деймін мен. Әлем бізге қарсы емес, дейді Луиза. Шындық біреу, бәріміз махаббатқа лайықпыз, және өмір бәрімізді жақсы көреді. Мұны білу бізге мүмкіндіктер жиынтығына жол ашады. Мүмкіндіктер әрқашан бізбен бірге. Осында, деді Луиза. Луизаға оны мүмкіндіктер жиынтығы атты жанды лекциясы менің сүйікті дәрістерімнің бірі екенін айттым. Онда Луиза былай деген: өмірімді адамдардың бойындағы шындықты іздеумен өткіземін. Олардың болмысының абсолютті шындығын көремін. Құдай берген денсаулық олардың бойында бар,
және сол арқылы өзін көрсете алады. Луиза позитивті ойлау жайында айтып тұрған жоқ. Жалпы Луизаның позитивті ойлау терминін қолданғанын ешқашан естімеппін. Луиза ойды оң немесе теріс деп бөлмейді. Ойлар әрқашан бейтарап. Бұл біздің оң және теріс ойларды басқару тәсіліміз. Сонымен, санамызды қалай өзгертеміз, деп сұраймын Луизадан. Ол үшін ақыл ойыңмен арадағы қарым-қатынасты өзгерту керек, дейді ол. Мұны қалай жасаймыз? Өз ойларыңның иесі тек өзің екенін әрдайым есте сақтау арқылы. Ойдың өзі емес, сол ойды ойлайтын адам бол деймін мен. Күш қайрат ойда емес, соны ойлайтын адамда, деп жауап берді ол. Сынға мән беріңіз, бірақ сол сынды айтатын сыншы болмаңыз, дегіңіз келіп тұр ғой. Өзіңді сынай бастаған сәтіңді бақыла, бірақ өзіңді талай жерге апарып тастайтын ең жаман сыншы болма. Луизаға гольф туралы әңгімемді және бірге ойнаған серігімнің өзіне айтқан сөздерін еске саламын. Ол добым айдалаға кетті-ау деп көкірегі қарс айрылған жоқ. Ол не деген ақымақпын деп айғайлайды. Оның өз-өзімен әңгімесі бүгінгі гольф ойыны туралы болған жоқ, өзі туралы болды. Ол ой тұңғиығына батып кетті. Өзіне үкім шығарып, үйренгені соншалық нағыз төреші ретінде әрекет етті. Өз-өзіне мін тағуы да осылай. Ол өзінің жер-жебіріне жететін ең адуын сыншыға айналды. Осы тұрғанда ақыл ойы дұрыс деп айта алмайсың. Ол ішіндегі сыншының ешқашан гольф турнирінде жеңіске жетіп көрмегенін түсінбеген болу керек. Сіздің ойларыңыз өзіңізбен қарым-қатынасыңызды көрсетеді, деп еске алды Луиза. Ал сонда ойды өзгертуге бола ма? Иә, өйткені ол ойларды ойлайтын өзің ғой, деді ол. Ойымызды өзгертуді қалай бастаймыз сонда? Айна алдындағы аффирмациялар арқылы, деді Луиза бәріне белгілі нәрсені сөз етіп тұрғандай жайбарақат. Аффирмация дегеніміз не? Аффирмация деген ол жаңа бастама, деп жауап берді Луиза. Луиза аффирмация арқылы өмірін өзгертті. Біз ойлаған әрбір ой мен айтқан әрбір сөзіміз аффирмация екеніне көзім жетті, дейді ол маған. Ол біз шындық деп сенген әр нәрсенің бәрін шындыққа айналдырады. Демек, өміріңді қалай қабылдайсың, солай алдыңа әкеледі. Шағым аффирмация, алғыс та аффирмация. Әрбір ой, әрбір сөз бір нәрсені растайды. Шешімдер мен іс-әрекет те аффирмация болып саналады. Сіз таңдаған киім, сіз таңдаған тағам, сіз істеймін немесе істемеймін деп шешкен жаттығулар, соның бәрі өміріңізді аффирмациялап тұр. Аффирмация айтқан сәтте сіз өмірден жапа шегіп жүрген құрбан рөлінен шығасыз, деп жазады Луиза. Сіз енді дәрменсіз емессіз. Өз күш-жігеріңізді мойындайсыз. Аффирмация сізді күнделікті бейсана ұйқысынан оятады. Өзіңізге ұнамды ойды таңдауға көмектеседі. Шектейтін ескі сенімдерден арылуға жол салады. Осы сәтте өмір сүруге итермелейді. Ол сіздің болашағыңызды жақсартуға көмектеседі. Бүгін аффирмация айтып растаған нәрсе ертеңгі жаңа тәжірибенің іргетасын қалайды, дейді Луиза. Луизамен бірге уақыт өткізгенде оның аффирмация жайлы ойлап қана қоймайтынын көресіз. Ол сол аффирмациялармен өмір сүреді. Таңертең 10 минут аффирмация жасап, әрі қарай тіршілігімен айналысып кете салмайды. Ол күні бойы аффирмациясын өзімен бірге алып жүреді. Оның үйінің айналасында жасырын аффирмациялар толып тұр. Жуынатын бөлмесінің айнасынан өмір мені жақсы көреді. Залдағы жарық қосқыштан бәрі тамаша. Ас үйінің қабырғасынан мені алда тек жақсылық күтіп тұр деген сияқты ізгі жазуды көре аласыз. Көлігінде де біреу тұр. Өмірімдегі барша жанға батамды беріп, молшылыққа кенелуін тілеймін. Өмірімдегі бүкіл жандар да мені жарылқап гүлдендіреді. Міне, өмір сізді сүйеді жобасының екінші рухани практикасына да келіп жеттік. Ол 10 нүкте деп аталады. Басты идея күні бойы бір аффирмацияны қайталау. Сізге осы кітаптың негізгі тақырыбы саналатын аффирмациядан бастауды ұсынамыз. Таңертең айнаға қарап,
өмір сізді жақсы көреді деп дауыстап айтыңыз. Мұны 10 рет қайталаңыз. Өзгеріс үшін мына тіркестерді де қосып айтамын десеңіз мархабат. Мені сүйетін өмірге бүгін құшағым ашық. Мен бүгін өмірдің мені сүюіне рұқсат беремін. Мен бүгін мені жақсы көретін өмірге иә деймін. Мені сүйген өмірге дән ризамын. Өмір мені жақсы көреді. Мен бақыттымын. Содан кейін күні бойы көзге ерекше түсетін жерлерге 10 жапсырма қалдырыңыз. Кеңсе тауарлары дүкенінде өзі жабысатын неше түрлі стикер бар. Кез келген пішін болады. Шеңбер, жұлдыз, жүрек, кішкентай періште, смайлик. Оларды айнаңызға, шәйнекке, тоңазытқышқа, көлік руліне немесе аспаптар тақтасына, әмияныңызға, компьютер экранына және жиі қарайтын кез келген басқа жерге жапсыра беріңіз. 10 жапсырманың бірі көзіңізге түскен сайын өмір мені жақсы көреді деп саналы түрде аффирмация айтыңыз. 10 нүкте тәжірибесін 7 күн бойы үзбей жасаған жөн. Өзіңізге шыдамды болыңыз, дейді Луиза. Мен 3 аффирмацияны айта салып, соның арқасында бірден Кейхаус жобаларын құрған жоқпын. Бастапқыда біраз қарсылыққа тап болу ол қалыпты нәрсе. Сондай-ақ аффирмацияның қарама-қайшы жағын өмір мені жақсы көрмейді деген сенімді көрсететін ойлар мен сезімдерді бастан кешіруіңіз мүмкін. Есіңізде болсын, аффирмация бұл жаңа бастама. Бұл дегеніміз сіздің ойларыңызды мен махаббатқа лайықпын деген негізгі шындыққа сәйкестендіру. Оған бейімделуге біраз уақыт қажет болуы мүмкін. Одан оңай бас тарта салмаңыз. Айнамен жұмыс сияқты аффирмацияның да сөз жүзінде еш пайдасы жоқ. Тек тынбай айтқанда ғана белгілі бір нәтижеге жете аласыз. Екінші тараудың соңы жалғасы бар.